Ё-моё, мен қаяқтан тірілдім өзі? Сәлеметсіз бе? Ой, бұл да қарамайды ғой, бұл ауылдың адамдары немене бәле? Кімнің үйі? Бір әдемі қылып істеп қойыпты. О, мына жаққа қонсам қалай? Жоқ, қонатын жер іздейік. Ал біз бұл жаққа да жатқызбайтын шығар мыналар. Так, менен бір ой келді маған. Е, артқа барамыз. Мына жақта анау тұрған қораға бармаймыз ба? Жылқыларын ұрлап кетсек қалай? Жылқы бар ма ол жақта өзі, қой ма? Қазір көреміз. Ассалаумағалейкум. Қара салайық, көріп қоймасын. Не дейді ана? Не ағылдап жатыр мына? Видео түсіріп. Жылқының дауысын шығарайық, сосын жылқысына келеді қазір. Енді Кім үй? Мына жаққа тығылып қаламыз. Кім бұл? Жылқы қораға кет, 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 жылқы қораға бас. Қазір көріп қойса, ебать болады мынау. Тығылып тұрамыз. Жылқы қораға барсақ, жылқы қораға атын көрсе ғой. Аттың дауысын шығардым ғой, өйткені мен атына бір нәрсе болып қалды деп уайымдайтын шығар ол адамдар. Кіреміз, төбеге көтерілейік қазір. Тез, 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 тез. Опа, қазір ана жылқысын алу керек қайттан. Жылқысын алып, қораға баратын сияқты. Қорасы бар оның, өйткені мен білемін оның қақта екенін, қорасын. Қазір, достар, көрсетемін мынаның үстіне мініп. Опа, ол, айтпақшы, ютубер, иә. Мен оны бір жерден көрген сияқтымын деп тұрмын. Ютубер екен ғой. Сөйтсем, қазір мына үйдің үстіне мініп кетейік. Жоқ, жете алмай қалдым. Ана үйге қайттан бару керек болады қазір. О, жоқ, мен көріп қоймаса екен. Қораға кірсе екен, қораға. Мына жерде тұра берейік. Несін шығар? Опа, мына жаққа жүрейік, мына жаққа, мына жаққа, мына жаққа. Үйге кіру керек тез, тез. Есігін жабайық, әйтпесе подозрение ұстайды ол, үйіне ұры түскен ба деп ойлап. Тез, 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 тез. Опа, уф, жетіп үлгердік. Өзімдегі нені алып кете салшы. Опа, мына жаққа, мына жаққа. Өз үйімдегі. Кімнің үйінің астында немене екенін түсінбей едім. А, бұл жаңағы төсектер тұрған жер ғой. Бұл деген жителдерді көбейту үшін жасаған екен ғой. Білемін не үшін екенін. Жоқ, тағы да жете алмай қалдым. 50. Жоқ, кімнің ауласына кіріп кетейік. Алып алып. Көріп қоймасын. Алып алу керек. Шатырға көтеріліп кетейік, көріп қоймасын бізді ешкім. А, мына үйден ешкімді көріп, ешкім бізді көріп қоймаса екен. Кірмесе екен, кірмесе екен мына үйге. Жаңағы өзінше бастық сымақ кірмесе екен бұл үйге. Опа, тығылып қалайық. А, кірмесе екен мына жаққа, үлкен төсек жаққа кірмесе екен. Өтініш, кірме, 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 өтініш, кірме. Қазір көрейік терезе. Опа, төсек жақта тұр екен ғой. Мына жақта кім жүр? Не бәрі? Екінші этажға көтерілейік та. Қоя береді екен да бір. Мына жерге тығылып қалайық, екінші этажға көтерілмесе екен. Өзіме үй. О, қазір көрейік. Дауысы алыстап бара жатыр, кетіп қалған сияқты. Опа, кетіп қалыпты. Қазір үйінен шықса, біз ат қораның үстінде тұрамыз. Ол атын алуға барған кезде біз резко түсеміз алдынан, сосын оны өлтіріп, заттарын аламыз. Заттарын алып, жылқының қорасының кілтін алып, сосын барып ана жерде бір жылқыны ұрлайтын боламыз, достар. Сосын өз ауылымызға кетеміз. Көрейік, ананы тығылып қалайық. Мына жылқы қораға баратын шығар қазір. Барса екен жылқы қораға. Жылқыны алып кетсе, іште не істеп жүрсің ана жерде? Ой, бля, ат кетіп қалды ғой. Мен мына жаққа барайын. Мына жақта, достар, как көрсетемін сіздерге қораны. Анау тұрған басы. Как көрсетемін. Мінекей. Анау тұраны. Қорасының басы. Біртүрлі қылып салған екен өзі де. Ішінде малдар толып отыр. А, лагать етеді екен. Лагать етеді. Қатады. Ойбай, суға түсіп кете жаздадым ғой. Мына суға түссем, мені кім құтқарады? Түспей ақ қояйын, құрсын. Жылқысын алуға барған сияқты, барып көрейік. Кеттім жылқымен қазақ. Опа, енді подозрение ұстатамыз. Есіктің екеуін де ашып қойып, қазір көруі мүмкін есікті. Подозрение ұстатамыз әдейі. Я Ди лай лай лай. Я, сен кімсің, не? Мен адасып кетіп едім. Сен. Мен сөйлемейді деп ойладым. Мен негізінде көп сөйлеймін, достар, иә. Сондаймын, иә, походу. Жылқысын ұрлаймыз. Мына жақта бір жылқы жоқ. Мына жақта бір жылқы, мынау досының жылқысы сияқты. Мінеміз. О, жоқ, сындырып алдым. Жіберейік. Е, Сындырып алдым. кім? Е, мынау кім? Қашамыз! Е, Қашамыз! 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 Біреуінің көтінде. Қашамыз! Ой, су, су, мынау мына жаққа қашамыз. Достар, енді ауылымызды іздеу керек бізге. Мен әйтеуір осы жаққа біреулер, мафиялар алып келді да, жылқымен сүйреп тастап кетті осы ауылға әйтеуір. Бұл ауыл танымаймын. Әні жүр ғой, е. Адамдар да мейірімсіз. Ой, жылқы, мін, мін! Ей, шап, жылқы, шап! Шапсайшы, не істеп жүрсің? Я. Жылқылар да бір жай шауып қалған бір бәле екен. Е. Байсымақ неме. Мен оны шатастырып, мына жаққа кетіп қалайын. Е, Қашайық, менде қашайық, қашайық. автоматым бар. Ойбай, автоматым бар дейді. Қазір былай былай ирелеңдеп жүрейік, оқ тимес. Қазір тығылып қаламыз, таппай қал, таппай қал, таппай қал бізді. Опа. Шақты сияқты бір бәлеге кірдім. Шахтаға кіріп кетті ғой. Ой, ёптымай, дауыс дей беретін емес, тоқ қоя беретін емес. Келді мынау өзі. Тығылма шақты мың рет ойнаған. Ой, тиін деп қалды, ё-моё. Ё-моё, бір жерге тығылып қалдық. Тығылып қалайық мына жаққа. Болды, енді таппайды деген ойдаймын. Таппайды деген ойдамын. А. Так, осы жерде. Опа. Железо. Кеттік, жылқымен қайтадан ауылға барайықшы. Ол адасып кетті деп ойлаймын. Өтірік адасып кетті деп ойлаймын, достар, иә ма? Мынау қай жағы, яман? Біз ауылға қайтамыз. Жаңағы ауылға барайық, достар. Біз ауылымызды, короче, біреудің соткасын ұрлаймыз да, қайтадан қарап өзіміз соткамен бірге барамыз, GPS-пен, яғни. Ауылымыздың атын жазып. Мен үйім қайда? Ол телефон тастап кеткен сияқты как раз. Опа, мына жақта қой, сиырлар жүр. Мына жер маған таныс. Иә, жаңағы ауыл жақ қой. Телефоным қай жақта еді? Ой, О, кетті ол ауылға. Телефоным өзінде екен. Ой, өзінде екен ғой. Үйіндегі GPS. Жылқыны тастап жаяу жүремін ма? Бәрібір жылқы керек жоқ. Е, мынау кім еді? Жаңағы ғой. О, жоқ, атпаса екен, атпаса екен. Не? Е, Қашамыз, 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 секіріп, секіріп. Құдай, кіріп кетеміз, кіріп кетеміз. Е, анау не? Е, үйге кіріп кетті ғой мынау. Достар, кешіріңіздер, өлтірем деп ойладым да, өлтіре алмадым. Артыңғы есік бар бұл жақта, мен білем. А, қашамыз, Артыңғы есігің қайда? қашамыз, Есікті алмай қалып қой. қашамыз. О, Опа, енді таба алмай қалады деген ойдамын. Тығылып қаламыз. Мына жерде о не зат? Осы жаққа түсе салайық. Осы жерде тұрайық. Жарайды, таппай. Неғып едім? Неғып жүрмін? Ол менің бір нәрсесін ұрлап кеткенін білмейді ау деймін. Железная мотыга. Бұны мен кеше мафиялар әкеп тастаған кезде, мынау кімнің үйі деп байқамай кіріп кеткенде, мотыганы алып үлгердім. Ол мені ұрып-ұрып шығарып тастаған деді. Атты кіргізіп Қазір. қояйық. Барамыз. Мен басында оны көрген кезде, азында жаңа тұрған кезде оны танымадым. Басқа біреу шығар деп ойласам, даусынан таныдым сосын. Мен кеше түнде қуып жіберген адам екен. Опа. Қай жақта ол? Көрінбейді мына жақта. Опа, шошқа, кет құра. Бізге кузницада тұра тұру керек уақытша. Опа, сундук. Бірақ тым жоқ сундукта. Ай, Ана жарақатымызды емдейік, аяғымызды. Алтын Ой, алтын сап- мотыгамен ұрып жіберіппін ғой аяғымды. Емдейміз. Достар, менде қараңыздаршы, өзі менде мынандай кожаная куртка өзінің. Біртүрлі, короче, кожаная куртка. Е, сен Кешіріңіз, кешіріңіз. Қашамын мен. Қашам. Мафиялар шақырамын, ё-моё. Мынау екен ғой сонда мені мафияларға айтқан. Алып кел деп. Сонда бұл мені күзетші қылу үшін шақырған ба? Күзетшім болатын мафиялар. Содан кейін олар қуып жіберіп. Кет құра, ә, кет. Кет, ишак. Тиме, тиме, садақ тиме. Қаш, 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 қаш. Опа, су. Суға түсіп кетеміз уақытша. Ол бізді таппайды деген ойдамын. Кеттім. Суда отыра тұрайық. Аяқ бет. Кет құр, ишак мас адам, күлдірдің сен деген қыдықтап. Кет құры. Судың ішінде қыдықтаған адам бірінші рет көріп тұрмын, ёб твою мать. Блядь, сука. Кет құра! Мал, судан шыға алмайды, топас. Әрең дегенде шықтық қой мына. Бір жанын қазып. Т? Т дейді. Бұл белгі болып тұр ғой, Т деген. А. Е, мына аяқ не бәле? Е, мен бір ауылды білем. Тұрақ деген. Тұрақ деген ауылда қалсаң, ол жақта мәңгіге тұрақтап қаласың. Яғни сондай ауыл, ол жерден адамдар мейірімсіз, сені ауылдан кеткізбейді, короче, сондай деп естігем. Қашамыз, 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 қашамыз. Мен деген, короче, оқ тигізбейтін адам ғой, достар, білесіздер ма? А, білмейсіздер сіздер, бірақ мен бірінші рет түсіріп тұрмын видео. А, ема, тимей қалды. Қашамыз. Опа, Тиіп Опа. қойыпты ғой. Опа, Е, тиген жоқ. е, аналар не бәле, паркуристпен не бәле? Опа, Костюм, опа, опа, мені паркурист деп ойлап жатыр ғой. Мен бірақ қателесесің, мен паркурист емеспін. Мына оның офисі емес, иә, білемін. Өйткені ол офисін обзор жасаған офисіне. Е, сен кімсің? Кет нахуй. Ауылдың мейірімсіз баласы. Мен неғып ашып тұр? Опа. Мына жерде тұрамыз. Мына бөлмеге кірмейді ол, білемін. Ол досының бөлмесіне вообще кірмеймін деп айтқан ол. Тосын шығар, досымның бөлмесіне кірмесе болғаны ғой. Мен тексермеймін. Ол досымның бөлмесіне вообще кірмеймін, досым, короче, ренжіп қалады деп айтқан ол өз видеосында, өзінің несіне обзор жасаған кезде, комнатасына. Бұл досының, короче, несі, бір нәрсесі, короче. Бұларда әлі 100 000 ақ подписчик, дейлиндерге жетпейді бәрі, дейлин айшуақ. Мен ол неғып есік ашты но че-то досына айтпай тонайын деп жатқан сияқты бөлмесін. Мен ана досымның есігін ашып жіберіппін ғой, майы. Бісміллә, мен байқап қоймаса болғаны ғой. Досым Так, ренжіп мынау қалады. сурет. Ұқтай берейік. Енді қақтың суреті. Мынау компьютер ғой, сурет сияқты болып тұр ғой, ёп. Дейлиннен үлкен екен, бірақ сонда да компьютер. Эх, Дейлин, маған Е, сен көмектесе гөр. кімсің? Кет. Дейлинде бір Дейлиндей адам жоқ қой осы. Дейлин сияқты, Айшуақ сияқты вообще өмірде адам жоқ қой. Олар сияқты. Компьютерден. Қатыгез ғой адамдардың бәрі бұл жақта. Не істей Әр ауылдардың адамдары қатыгез. Шығып қашып кетейік. Е, Аяғым мына ауырып есік деген не оған ашылып жауа береді. Аяғым ауырып тұр. Тығылып қалайық мына жаққа. Тығылып үлгерсек келмейді ол, білемін. Е, мынадан Бисмиллахиррахман. кет бар. Кет, Ишак, кет нахуй. Кет, бала. Мына үйге кіреді ол қазір, білем. Сен арт жағынан айналып келейін деп тұр ғой. Дауысы шығып жатыр мына жерлерден. Сатынды алып алайын. Терезе. Ема, сундукты ашып тұр, достар, мені байқамай қалды. Тұр, ане. Анау тұр ол деген. Киімді ауыстырып алайын. Опа, қанат тағып алды ғой. Байқамаса екен, байқамаса екен. Кеттім. Байқамайды ол мені. Білемін, байқамайды. Е, ой, Кешір, кешір. Болды, дос болайықшы, дос болайықшы, кешірші, болды, дос Не болайықшы, дос болайықшы, дос болайықшы, дос болайықшы. Болды, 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 болды. Жоқ. Мынау. Сен ба, е, мафиялар шақыртқан? Е, Мафияларың айт онда, атпен сүйремесін мен. похуй. Мен ауылым қайда екенін білесің ба? Білмеймін. Мафия. Онда неғып алдырттың мені? Бір ауылдан адамдарды алып келуге жұмсап едім. Мафияларға айт онда, мен апарып тастасын. М, Мені жалпы не үшін алдырттың? А, жоқ. Шығамыз судан. Мені неге алдырттың онда мафияларға? Ай, Адамдармен сөзші. Үй жас. мынау қуғын ба екен ғой, ә? Үй жасау үшін дей ма? Бұған үйді смело жасаймын ғой, а так өзбекпін ғой. Үйін смело жасап беремін қазір. Үйін жасап беріп кететін сияқтымын. Үй жасап берсең ғана болды. Е, не үй жасап беремін саған, е? Блоктар беремін. Не үй жасаймын? Мына кішкентай үйім болмаса, мынандай үй жасап берсең болады. Алып кел маған блоктар. Жақсы, өзім магазиннен барып ала салам. Блогым жоқ сияқты ғой, бомж. Өтім. Опа, мына жерде секіріп кіріп кетеміз де. Ой, мынау магазин емес екен ғой. Қазір, достар, магазинге барған соң видеоны жалғастырамыз. Достар, мына жақта магазинде менің журналым бар екен, міне. Мен туралы журнал шығарып тастаған ғой малдар. Так, блок деді ма? Бізге ағаш, терезе, есік. Бізге сосын сундук керек бөлмесіне. Сундук жасай салайық. И шатырын жасаймыз. Үйді қатырамыз ғой, өзбекпіз ғой. Біз қатырамыз үйді. Өзбектер сила! Сондай қылып ән ұран шығарсаң өзбектер. Мына жерге жасап бере салайық бомжға. Не айтып отыр? Керек болса елу. Бұл да мен сияқты боқтай береді екен. Қайту керек екен өз ауылыма, осы үй жасап беріп қайту өз ауылыма. Жасаймыз. Опа, опа. Уф, жасап болдық. Кішкентай шағын үй болады деді ғой ол. Шағын үйді қатырамыз. Оп, оп. 4, так, 5. 5 блоктан жетеді бұған. Бұл бомжға. $50 береміз ғой. $50 дей ма? Не ақыл дейді? $50 бірақ аз ғой. Тым да келмейді $50. 435 долларыңа 500 ақ теңге келеді. 50 доллар не үшін берейін деп жатыр? Черт, кедей, айттым ғой, бұл бомж деп. Кейін көреміз ғой. Бұл кет, мусорный ящик. Оп, оп, оп. Так, анау үшеу болып кеткен жоқ па? Есік үшеу болмаған сияқты, жасай берейік. Так, и екеу екен, үшеу болмапты. Опа, опа, ана жерді сындырып жібереміз. Енді терезелерін тесіп берейік бұған. Склад сияқты ғой че-то, иә, склад керек сияқты ғой бұған, өйткені бұдан вообще бір склад байқаған жоқпын. Үйлерінен складқа тығылайын десем, склады да жоқ. Айттым ғой, бұл бомж деп. iPhone 12 ма, сондай береміз ғой. А, iPhone 12 дей ма? Ебана, е, бірақ қойшы, ол модтан қалып кеткен ғой. 14 берсе болады ғой. Айттым ғой, бұл кедей деп, білемін ғой мен кедей екенін. Е, кеттім. Ютуб iPhone 13 бұл Pro ютубер Max алып кедей. бере iPhone Че за көрінбейтін блок? iPhone Опа. 13 Pro Max алып келейік, кеттім. Pro Max дым керек. Вообще iPhone маған телефон емес, дүние байлық керек, дүние байлық, ақша берсе болды маған, нормальный болатын. Е, мен магазиннен барып төсек сатып алып келейін мына бомжға. Не төсек? Мен бомж ба десем, бұл бомж екен ғой. Е, көрсетеміз ғой. Так, мынау магазин, иә, білем. Ой, әкең, мынаның есігі қақта? Ой, әкең, жителдер қалай мініп жүрсіңдер? Өзіміз ақ міне саламыз. Оп, оп, опа. Магазинші төбесінде сияқты. Е, магазиншісін оқысын, алып келші, заттар берші. Төсек керек бізге, төсек. Так, ақ төсегін берейік. Сосын, так, верстак, пеш жасап береміз. Е, біз деген. Щеголға. Щегол дейді, ё-моё. Ауылдың бірақ ең байы. Бәрібір мынау жителдерге жетпейді ол. Жителдер өздері өздерінің күнін көріп жатыр. Бұл болса шетелдерге тиісіп, шетелдерді аямайды. Маған да тиіседі еще бұл. 3 долларын бере салайыншы мына жерде. 3 ақ доллар. Черт. Не ала салып едім. Кедей, лох, мал. Арам. 3 ақ доллар. Не үшін берейін деп жатыр? 435 доллар бермеймін, хотя 500 теңге болатын. Так, мынаны осылай қойып береміз. Мынаны осылай, мынаны осылай. Опа, опа. Опа, опа. Опа, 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 опа. Немене, складында қонатын сияқты. Әйтеуір төсек бәрін жаса деп ырбыңдап қояды маған. Төсек жасамай ақ қойса да болады. О, склад. Одан мынадай шығарып. И әкеңнің аузы. Аузына бір айна. Мафиялар, келе. Мафияларды не үшін шақырып отыр? Е, мені апарып тастау үшін шығар. Апарып тастаса, нормально болатын еді. Так, опа. Сындырайық. Опа. Адамдар. Оп, оп. Ана адам Опа. бересіңдер содан кейін. Опа. Болды. Енді мына жерге, Ана мақтана баратын біреуге. мына жерге ше орындық жасай салайық осылай. Пистолет беріп қоямын. Пистолет. Автомат. Мынаны сындыра салайық, қойшы біз. Өзі жасай салды. Көт қысып бір адам мынадай қылып шығармай. Кім боқтады? Мою, достарым, айтпақшы, мен білесіздер ма, Free Fire ойнаймын ғой, забрать бесплатно деп қойып дейді. Көрдіңіздер ма, сообщение келді. Дурен деп. Біз кетеміз мына. Че за фигня? Сен не істеп жүрсің, е? Маған бастық берген. Ой, қақтың бастығына щегол берген үйде. Заттарын тастап кетті кедей. Ақша мә, содан кейін мынау. Үш телефон бере салдым. Изумруд. Ну, железан. Телефон берсе болады ғой бір. Фиолетовый. iPhone 11 беремін деп жатыр. iPhone 13 Pro Max деп жатыр. Черт, щегол. Топас мені лох көріп тұрсың ба, мынау алтын ғой, бер маған. iPhone 13 Pro Max. Ох, құрыңдаршы сендер. Я, ой, кешіріңіз, жедел деп ойлап қалдым сізді. Жедел деп ойлап қалдым, кешіріңіз, кешіріңіз, жедел деп ойлап қалдым. Ма, блядь, нахуй, мен маған кешіріңіз деп отырмын, сука. Ені жауын мұқтайтын ғой адам твою. Ну, естіп қалған сияқты. Ой, ой, болды, кешір. Ай. Аяғым. Ишак! Аяғым сындырдың. О, қарама түскен көті. Твою кет. Ишак, притон жауын, блядь, сука. Кет нахуй. Ей, кет. Ақшамды бердік қой. Телефон бермейсің ба хотя? Телефон беремін. Ё-моё, телефон бермей ақ қойса да болады маған. Әжетханаға шығып келдім, достар. Өмірде де осы. Қумаңыздаршы, өмірде шығып келдім әжетханаға. Майнкрафтта шығып келді деп кім айтты? Но маған телефон бермесе де болады. Сол себептен. Короче, сондай, иә. Бір бәле. Тым сөйлей алмаймын мен қазақша. Орыспын негізі. Қазақша енді үйреніп келе жатырмын. Де ойнап айтамын. Сөзге жоқпын, короче, болды, түсіндіре алмай жатырмын саған. Е, мынау нақ артынан еріп жүр ме? Мынау Ей, сен деген мына жұмыста істейтін болсаң күніне, мына төртеуін күніне істейтін болсаң, үш железодан беріп тұрамын. Не қыл дейсің? Үш железодан беріп тұрамын, иә, төртеуін істейтін болсаң. Үш железоны көкке келе ме? Кетші. Үй, Үш железоңа, үш железоңа тышқан көтін де көрсетпейді. үй, айырам ғой, твою. Күн беретін болса, осы сияқты күн беремін. Ұйқым келіп жатыр. Қашан түн батады? Ё-моё. Е, достар, мен настройкаға кіріп шығайыншы. Че-то Майнкрафттың түн батпай қалған сияқты. Түн батпай қалған сияқты. Ну, өшірейік. Опа. Отақ өзім жасай саламын ау. Ема, жаман боқтап кеттім, достар, ема. Анадан үйрендім мен, анадан. Жаман боқтап кеткенсің. Так, мына төсекті аламыз. Е, крипер, жоқ. Сундукты аламыз. Мынаны аламыз. Болды. Барып үйімізді өзіміз саламыз. Блядь, нахуй, мынау. А, ой, достар, шатастырамын. Нахуй мал деген ғой. Крипер, я твою. Мысалы, крипердің айқайлап жүрген. Лох, блядь, өзіме ақ өлтіріп тастаймын крипермен төбелесе алмасам. Беркеле, мал, ишак, не істеп жүрсің? Кет құрып. Сен төрт істейсің. Хотя бы рахмет айтсаң да, өмірімнен құтқарып қалсаң да. Ауылыма кетемін ертең. Өзіме ақ қайтадан өлтіріп тастамын. Баратын болсаң, Хуйня сен. Заттар. Кет. Печка, верстак, сундук. Кім көретін кетін? На. Кетші нахуй, отағшы. Көтің қысы. Тұра берсін. Офис басқа. Офисі бар оның өзінің. Досыммен бірге видео түсіреді. Мен де мен досыммен бірге видео түсірсем ғой. Ең болмаса өзі Видео келіп түсірсем ғой досыммен. болады ғой, көмектесіп. Free Fire. Free Fire туралы түсірсем бе екен, компьютер сатып алып қоса алыппын. Эх, қайтейін. Ладно. Печка алмаймыз дейді. Қасыма тағы да бір ауылдан бомж мүмкін. Ол деген қатыгез ешек басып бомждар біледі. Бомждарға тиіседі. Опа. Ой. Бомжақ білесің ба тағы, ей? Жоқ. Мен бомж емеспін. Қашан кім болады? Естіп қойдың ба не? Естіп қойдық ана. Вертолет әкетіп бара жатыр мені, достар. А, құтқарыңыздар.